Аспан тең етіп, төрт түлегін сүтті қыл, бай жігіттің ұрпағын шеттерінен текті қыл. Уа, Жаппар ием жаратқан, алты жұмық бес саты, кең даласын дарқан ет, ерке Ертістің жағасын аққу жүзер шалқар ет. Күнде думан той болсын, жылқы жылы әз наурыз, ұлыс күні оң болсын. Әмин. Аллаху акбар.